Құрметті ұстаздар, қадірлі оқушылар, қымбатты ата аналар, аяулы түлектер! Сүйікті білім ордамыздың мерейтойы тек уақыттың өткені емес, бұл талай ұрпақтың арманы мен еңбегі, ұстаздардың маңдай тері мен шәкірттердің жеңісі тоғысқан қасиетті белес. Мектебіміз – білім мен тәрбиенің алтын ұясы. Осы шаңырақта талай шәкірт қанаттанып, өмір жолына сеніммен қадам басты. Олар бүгін еліміздің әр саласында еңбек етіп, елдің дамуына өз үлестерін қосып жүр. Бұл – біздің ортақ мақтанышымыз. 40 жылдық мерейтой құтты болсын! Мерейіміз үстем болып, абыройымыз асқақтай берсін! Гимназия – жай ғана білім беретін орын емес. Бұл – тұлға қалыптасатын, арман қанат қағатын, болашаққа жол ашылатын киелі мекен. Біз әр оқушының жүрегіне сенім ұялатып, біліммен қатар тәрбиені беруді мақсат етіп келеміз. Баршаңызды осы мерейтоймен шын жүректен құттықтай отырып, гимназиямызға өркендеу, ұстаздарға шығармашылық табыс, оқушыларға биік белестер тілеймін. Гимназиямыздың шамшырағы лаулай берсін, даңқы арта берсін! 40 жылдық мерейтой – бұл өткенге тағзым, бүгінге баға, болашаққа бағдар. Алдымызда әлі де жаңа белестер, үлкен мақсаттар тұр. Сол жолда бірлігіміз бекем, еңбегіміз нәтижелі болсын.